Есі жатқан алты бөгеттің үшеуі Алға ауданының Ұшқұдық ауылы маңында, біреу Қобдадағы Калиновка елді мекенінде, тағы екеуі Байғаниндегі Оймау және Қарагез ауылдарының аумағында орналасқан. Облыстық табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасындағылар көктемгі су тасқыны кезінде бұл бөгеттерден ауылдарға төнер қауіп жоқ дейді. Бұл бөгеттер 2016 жылғы су тасу, көктемгі су тасу маусымына дайындық барысында анықталды. Халықтың айтуы бойынша тексеріліп, әділет басқармасында тіркелді. Сумен тасу қаупы жоқ бұл бөгеттер мал суару және бау-бақша суаруға арналған. Есі жоқ бөгеттер биыл осы басқарманың балансына алынады. Жер акциясы басқада техникалық құжаттары дайын болған соң ауыл шаруашылығы мақсатында пайдалану үшін шаруа қожалықтарына берілмек. Жалпы біздің облыста 11 ірі су қойма бар. Оның үшеуі мемлекеттік, біреуі коммуналдық, қалған жетеуі жекеменшік. Олардың техникалық жағдайын жыл бойы Жайық Каспий бассейні инспекциясы қадағалап отырады. Мемлекеттік меншіктегі 3 тоған, қала маңындағы Ақтөбе, Қарғалы және Сазды су қоймалары. Бұлардың көктемгі тасқынға дайындығын қазір қазсу шаруашылығы мекемесінің мамандары тексеріп жатыр. Ақтөбе суқоймасы қазір толықтығы 70%, 170 миллион, суқойма 245 миллион, су 80 метр сияды. Қарғалыда хранилище 280 миллион, қазір 160 миллион суқоймада бар, 28% жаңа ат проект мощности бар. Саздық су қоймасы 6 миллион, қазір 2 миллиондай 80 метр су бар. Су қоймалардың тасқынға қарсы күрес шараларына 10 миллион теңге бөлінген. Наурыз басталысымен тоғандарда тәулік бойы кезекшілік орнатылады. Су қоймаларындағы қар наурыз мерекесінен кейін ерет деп болжанып отыр. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік.